Агробизнес және менеджмент колледжінің директордың оқушы жөніндегі орынбасары Бозымбекова Динара Боларбекқызы. Жемқорлыққа жол жоқ. Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің оқытушысы Ахметова Мария Маратқызы. Мен жемқорлыққа қарсымын. Мен, Нұрмұханбетова Толқын Әлкенқызы, Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің кітапхана меңгерушісімін. Мен сыбайлас жемқорлыққа қарсымын. Мен, Кертаева Назгүл Сағатбекқызы, Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің тарих пәні оқытушысымын. Мен жемқорлыққа қарсымын. Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің арнайы пән оқытушысы Сагандыкова Дариға Нұрбайқызы. Мен жемқорлыққа қарсымын. Талғар агробизнес және менеджмент колледжінің алғашқы әскери және технологиялық дайындық пәні мұғалімі Ауытбаев Назар Нұрғалиевич. Мен жемқорлыққа қарсымын. I am a teacher of English at the College of Agribusiness and Management in Talgar. I am against to corruption.